Армысыздар агайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулла. Біз бүгінгі хабарымызда еліміздегі эпидемиологиялық ахуал жөнінде әңгімелейтін боламыз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Айнагүл Қуатбаева, санитарлық эпидемиологиялық сараптама және мониторинг ғылыми практикалық орталығы филиалының директоры. Сондай-ақ біздің хабарымызға Ақбота Әбішбаева, Астана қалалық инфекциялық орталығы вирустық жұқпалы аурулар бөлімінің меңгерушісі де тікелей эфирге қатысып отыр. Сондай-ақ біздің хабарымызға Қазақстанның штаттан тыс бас инфекционисті, медицина ғылымдарының докторы Динагүл Баяшева ханым да біздің хабарымызға қатысып, осы ахуалға байланысты өздерінің мәліметтерімен бөлісетін болады. Ең алдымен қадірменді спикерлер, сіздерге уақыт тауып біздің хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Ең алдымен мен алғашқы сұрақты Айнагүл ханым өзіңізге арнайын деп отырмын. Жалпы енді сіз қазіргі елдегі осы эпид ахуал жөнінде кеңірек әңгімелеп берсеңіз, ең алдымен содан бастайық. Айнагүл ханым, біз сізді тыңдап отырмыз. Рахмет. Бүгінгі күні біздің қоғамдық ұлттық орталықта еліміздегі қандай да болмасын жұқпалы аурулардың барлығына да апталық, айлық мөлшерде біз мониторинг жүргізіп отырамыз. Соңғы коронавирус жұқпасы бойынша біздің мемлекетімізде және басқа мемлекеттерде болып жатқан эпидемиологиялық ахуал бойынша біздің мониторинг мәліметтерімізге сүйенетін болсақ, соңғы аптада әлемде 72 елде осы коронавирус жұқпасының өсу деңгейі анықталып отыр. Оның ішінде Польша, Чехия мемлекеттерін айтатын болсақ, 50%-ға дейін шығарлағандығы, Ресейде де 24%-ға жақындаған шама өскендігі, Германия, Франция мемлекеттерінде де 9-12% жоғарылағандығын көріп отырмыз. Енді соңғы кездерде коронавирус жұқпасының омикрон нұсқасы әлемде айналымда жүргені бәрімізге де белгілі, көп тараған нұсқа болып отыр. Мына зерттелген үлгілердің 99%-дан жоғарысын осы омикрон нұсқасы екендігі мәлім болып отыр. Біздің мемлекетімізде де барлық өңірлер бүгінгі күні жасыл аймақта тұр. Тәулігіне осы зертханалық дәлелденген коронавирус жұқпасының 120-ға дейін жағдайын тіркеп отыратын болсақ, және зертханалық дәлелденбеген коронавирус жұқпасы ұқсас пневмонияның 20 жағдайына дейін тіркеп отырмыз. Енді салыстырмалы түрде соңғы екі аптамен салыстыратын болсақ, осы коронавирус жұқпасының 1,4 есеге жоғарылағандығы көрініп отыр. Негізінен сонда бұл өсім қандай қалаларда, немесе қандай өңірлерде қалыптасып отыр? Әрине, біз бүгінгі күні ең бірінші халық көп шоғырланған мегаполистарын айтып өтуімізге болады. Яғни бұл Алматы, Астана қалалары, Шымкент қалаларын қаласын айтуға болады. Және біздің осы үлкен мегаполистарға жақын облыстарды айтып өтуге болады. Енді әрине, бүгінгі күні біз осы коронавирус жағдайын айтқан кезде коронавирус жағдайының өте ауыр өтетіндігін, сонымен қатар бұл коронавирус жұқпасының ауыр салдарын айтып өтеміз. Сонымен қатар осы соңғы жылдары біз өте көп қайта-қайта айтып жатқан мәселе бұл осы жұқпаның алдын алуға мүмкіншілік бар екендігі туралы. Бірінші компонентпен мемлекетімізде 81% жалпы халық вакцинамен қамтамасыз етілген болса, екінші компонентмен 79% халық қамтамасыз етіліп отыр. Бірақ соған қарамастан біз өзіміз күнделікті өмірде айтып жатырмыз, мына ревакцинация осы коронавирус жағдайында қажеттілігі туралы. Бүгінгі күні ревакцинациямен де 70% халық
ревакцинациямен қамтамасыз етіліп отыр. Әрине, халқымыз осы 12 жастағы және одан жоғары жасөспірімдердің арасында да вакцинация жүргізіліп жатқандығы туралы бүгінгі күні хабардар. Жақсы, енді қазір енді осы кең қолданылып жатқан, осы салынып жатқан вакциналардың түрлері қандай? Өзіміздің Қазвактан басқа. Енді бүгінгі күні біздің мемлекетімізде Синофарм вакцинасының қоры бар, және Камернати немесе Pfizer вакцинасының қоры бар екендігін айтып өткім келеді. Жақсы. Енді осы соңғы кездер мәлімет бойынша, мысалға осы қазіргі тұмаудың да өршіп тұрғандығы жөнінде қазір ақпараттар бар. Осыған байланысты да мәліметтермен бөліссеңіз. Сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз. Қазір мына тұмаумен де ауырып жатқан адамдардың саны өсіп жатқандығы жөнінде қазір мәліметтер шығып жатыр. Осыған байланысты ақпараттармен бөліссеңіз. Тұмау, ОРВ аурулармен ауырып жатқан адамдардың саны да өсіп жатыр екен қазір. Соған байланысты мәліметтермен бөліссеңіз. Бізді естіп отырсыз ба? Естімей отырмын сұрағыңызды. Қандай мәлімет екенін тағы да айта аламын. Жақсы, онда мен қазір келесі сұрақты біздің хабарымызға қатысып отырған Динагүл Баяшева ханымға қояйын деп отырмын. Динагүл ханым, жалпы енді өзіңіз осы балаларды емдейтін мамансыз ғой. Қазір осы соңғы кездері осы коронавируспен қоса елімізде мына тұмау аурулары өршіп тұрғандығы қазір жиі айтылып жатыр. Осыған байланысты олар әсіресе мына балалардың арасында да тұмаумен ауырып жатқандар өте көп екен. Жалпы елдегі қазіргі осы ауруға байланысты ахуал қандай? Осыған байланысты деректермен бөлсеңіз. Рахмет, өте маңызды мәселе бүгінгі күні. Өздеріңіз білесіз, мынау қазаннан бастап тұмау өрши түсті. Оның ішінде жаңағы Б тобына жататын тұмаудан басталды да, қазіргі уақытта А тобына жататын H1N1, H3N2 А тобына жататын тұмау өршіп түсті. Осымен қосалқы коронавирус және де басқа тұмау тобына жаппайтын басқа вирустар да кездесіп жатыр. Оның ішінде респираторный синтетикалды вирусты инфекция, риновирусты инфекция, боковирус дейміз, және де басқа тұмау тобына жатпайтын вирустармен ауырған балалар түсіп жатыр. Өкінішке орай, тұмаумен қоса коронавирус кездескен жағдайда балалар өте ауыр жағдайда түседі. Сондықтан ең бірінші ата-аналарға айтатыным, бала ауырған күні не мектепке бармау керек, не бала бақшаға жібермеу керек. Иә, мен түсінем, әр түрлі жағдай бар. Бірақ соның ішінде баланың денсаулығы ең маңызды шығар. Әсіресе 5 жаста, бала 5 жасқа толғанша, бір жылдың ішінде ол бірнеше вируспен ауырып түсуге мүмкін. Сонда бір вируспен кездесіп, сол вирусты жеңіп шықса, екінші вируспен кездескенде оны да жеңеді. Бірақ өкінішке орай, ата-аналар бала жай мұрнынан суға нағып жүр, жеңетпейді. Жаңағы баратын мектебіне болсын, бала бақшасына болсын, балаларды апара береді. Бала жаңағы ауырып тұрған вирустың ішіне екінші, үшінші вирусты қосып алғанда, баланың жағдайы нашарлап түседі. Өйткені үш вирусты қарсы оның төтеп беретін иммундық жүйесі әлі төзімеген. Сондықтан баланың күші де азаяды, бала ауырып, басқа бактериялар қосылып, пневмония не болмаса, басқа ауыр жағдайда басқа ауыр қосып, емханаға түсініп атады. Ал егерде былайынан алғанда 80% қандай вирус болса да 80% 85% жеңіл түрде өтеді. Оның ішінде жаңағы орташа жағдайда қосалқы аурумен ауыратын 10-15% болса, 1,5-2% ғана ауыр дәрежеде өтеді. Бірақ жаңағы дұрыс өзіміз көз қарас дұрыс болмағандықтан бір ауруға екінші ауруды жамап емханаға түсіп атады. Ол бірден. Ал екіншіден жаңағы баламыз ауырып қалды деп жүгіріп
жаңа көп балалар жиналып жатқан жерге де барған дұрыс емес. Мүмкіншілік болса, жаңағы емханаға, поликлиникаға звандап, медсестра болсын, дәрігерге болсын, осындай да жағдай болып жатыр. Біз үйдеміз деп, үйден больничный ашып, 3-4 болмаса 5-6 күн үйде отырып, жаңағы баланың жазылған күтіп, содан кейін қайтадан жаңағы балабақшаға баруға болады. Иә, ол жерде де бір уақыттан кейін вирус кездесуге мүмкін. Жақсы, жақсы. Динагүл ханым, тағы да біз сұрай кететін мәселе, мысалға жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, коронавирус пенен осы мына тұмаудың екеуінің арасында бір айырмашылық бар ма? Қалай симптомдары қандай? Мысалға әрқайсысының симптомдары бөлек-бөлек пе, жоқ ұқсас па? Әрине, екеуінің симптомы әртүрлі. Мысалы, коронавирусқа катаральды кезең дейміз. Ол 4-5 күнде жөтеліп, мұрнынан су ағып, жаңағы бастамасы болады коронавирусқа. Ал тұмаудың ерекшелігі, басқа жедел респираторлы вирусты инфекцияға қарағанда, оның жаңағы ең басы интоксикация дейміз. Дененің қызбасы көтеріліп, бірден көтеріліп пе? Бірден көтеріліп кетеді. 39-40-қа барып, бас ауырып, буындары ауырып, шаршап, солай бірінші күннен бастап әсіреп қалады. 3-4 күннен бастап жаңағы жөтел пайда болады, мұрнынан су аға бастайды. Міне, жаңағы тұмаудың ерекшелігі осында. Және бір адамнан бір адамға жұққаны көрініп тұрады. Кейбір үйде тіпті әке шешесі, бала шағасы бәрі жаппай ауырады, бәрінің ауырғаны жаңағы дене қызбасынан басталады. Міне, сол айырмашылығы ең клиникалық көрініс дейміз ғой жаңағы. Осыдан басталады. Осыған қарап, сіздер өзіңіз мынау тұмау екен, мынау коронавирус екен, мынау жай жедел респираторлы вирусты инфекцияның ата-анасы айтады, білмеймін 2-3 күн болды ауырғанына, білмеймін мұрнынан су ағып жүр, енді ентікпе пайда десе, бұл деген жай жедел респираторлы вирусты инфекция, не болмаса коронавирус. Ал тұмаудың ерекшелігі. Жақсы, жақсы түсіндік. Сізге көп-көп рахмет. Қазір біздің хабарымызға Астана қалалық біздің инфекциялық орталығы вирустық жұқпалы аурулар бөлімінің меңгерушісі Ақбота Әбішбаева ханым да қатысып отыр. Ақбота ханым, сізден сұрайтынымыз жалпы енді қазір елордамыздағы жағдай қандай? Жалпы елордамызда және негізгі ірі қалаларда осы коронавируспен ауыратын адамдардың саны өсе бастаған жөнінде ақпарат айтылды. Жалпы қазір елдегі біздің астанамыздағы ахуал қандай? Ақбота ханым, сізді тыңдап отырмыз. Ақбота ханым, біз сізді тыңдап отырмыз. Микрофоныңызды қосып, пікіріңізді білдірсеңіз. Бізде Ақбота ханыммен байланыс бар ма екен? Жақсы, онда біз әрі қарай сұрақтарымызды Айнагүл ханымға қоя бастайық. Айнагүл ханым, сіз бізді қалай естіп отырсыз? Қазір сізбен байланыс қалай екен? Естіп отырсыз ба бізді? Айнагүл ханым, біз келесі сұрақты өзіңізге қояйық деп отырмыз. Жалпы енді осы коронавирус елімізге келіп, осы дертпен шұғылданғалы бері дәрігерлеріміз біраз зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатқан шығар. Жалпы қандай зерттеу жұмыстары қазір қолға алынды осы ауруға байланысты? Оның алдын алуға байланысты қандай ұсыныстар, қандай протоколдар бар қазір? Осыған байланысты өзіңіздің пікіріңізді айтсаңыз. Коронавирус жұқпасы да, тұмау жұқпасы да, бұл респираторлық жұқпалардың, вирустық жұқпалардың қатарына кіргендіктен, олардың бастапқы мезгілде клиникалық көріністері өте ұқсас болады. Осыған байланысты, әрине, біз бұл жұқпаларды бір-бірмен ажырату клиникалық түрде қиын болуына байланысты, біздің негізгі мақсатымыз халық арасындағы қандай вирустың айналымда жүрген, оның белсенділігі туралы қай аумақтарда қаншалықты маңызды екендігін көрсетіп жұмыс жасаймыз. Осыған байланысты, балалардың арасында болсын, немесе ересек азаматтардың арасында, немесе коллективтерде жұмыс орындарында арнайы жаңағыдай іс шаралар жүргізу, пайдалану іске асырылады. Әрине, ең бірінші біздің халық арасында айтатын әңгімеміз, осы тұмаудың да коронавирус жұқпасының да алдын алуға
арналған препараттары, яғни вакцина бар. Ең бірінші біздің қоятын жаңағы кеңесіміз, айтатын кеңесіміз бұл вакцинацияны дер кезінде алу. Вакцинация, ревакцинация. Сонымен қатар, на көпшілік орындарға, жиындарға, әсіресе мынау қодың және коронавирус жұқпасының белгілі бір маусымы байқалып тұрған кезде, көтеріліп тұрған кезде бармауға тырысу, ондай жерге бара қалған жағдайда мына бетперде немесе маска деп айтамыз, соны кию, қолды қайта-қайта жуып, сонымен қатар егер ауырған жағдайда жұмысқа және сабаққа немесе балалар мекемелеріне балаларды жібермеу. Жақсы. Енді жаңағы мен алғаш қойған сұрағымды тағы да бір қоя кетейін. Сіз естімей қалдыңыз ғой деймін. Жалпы осы мына коронавирусқа байланысты біздің елімізде бұл аурудың ерекшеліктеріне байланысты, жалпы енді бізде осы 2-3 жылдың көлемінде біраз адамдар мысалға вакцина алды, оның әсері қалай болып жатыр деген сияқты бір арнайы зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Егер жүргізілсе, оның қандай қорытындылары бар? Бүгінгі күні көптеген мемлекеттер өзінің шекарасын ашты, яғни бір мемлекет пен екінші мемлекеттің арасында бұрынғыдай арнайы жаңағы ПЦР зертханалық әдісінің нәтижесін сұрайтын жағдай жоқ, бірақ көп мемлекеттер бүгінгі күні сол мемлекеттерге барарда, яғни вакцина жаңағы паспортын сұрайды. Осыған байланысты басқа мемлекеттерге барудың алдында осы қажеттілікті ескеріп, вакцинаның бірнеше этаптан тұратынын ескеріп, дер кезінде вакцина комплексін немесе уақыты болып жатса, яғни ревакцинацияны алуға тырысу қажет. Әрине, бұл біздің азаматтарымыздың шетелге барып қайтып келген кезде сол мемлекеттегі жаңағы жұқпаменен ауырмай елге аман сау оралып, және басқа мемлекеттерде мысалға осы вирустардың өзгертілген түрі айналымда болып жатса, сол айналымда болып жатқан вирустарды елге алып келмеуге өзінің септігін тигізеді. Жақсы, енді қазір елімізде мына сайлау науқаны жүріп жатыр. Осының барысында көп деген жерлерде мысалға адамдар енді көп жиналатын іс-шаралар өтуі мүмкін ғой. Соларға байланысты бір алдын ала бір шектеулер болуы мүмкін бе? Негізі, қандай да болмасын, пандемия хабарлаған кезде, осындай пандемия жағдайында ең бірінші мақсат мына денсаулық саласына үлкен нагрузка түсірмеу. Жаңағы ол кезде халықпен бірге медицина мамандары да ауырады, халыққа қызмет көрсету жағдайы тиімділігі жаңағыдай төмендеп кетпеу үшін пандемияның ең негізгі шарасы ол шекараларды жабу. Сонымен қатар жаңағы әрбір мемлекеттің өзінде де қажетті іс-шараларменен алдын алу және эпидемияға қарсы шаралардың негізінде мына жұқпаны таратпайтындай жағдайды ұйымдастыру болып табылады. Ол кезде әрине қажет болған жағдайда біз мына коронавирус пандемиясының негізінде көрдік, біз тек қана бір белгілі бір елді мекендерде ғана карантин ұйымдастырған жоқпыз, және бір аумақтан екінші аумаққа кіріп шығудың өзі де жаңағыдай белгілі мәселе болып, оған да тежеулер қойылған. Ал енді қазіргі күні белгілі бір осы штамның бүкіл жер шарында таралуына байланысты көптеген азаматтардың ауырып кетуіне, сонымен қатар мына вакцинаның пайда болып жер шарындағы барлық дерлік мемлекеттердің барлығына да вакцина қолжетімді болуына байланысты, жаңа өзіміздің айтып отқан статистика сияқты мына халықтың вакцинамен қамтамасыз етілуі жоғарылаған сайын айналымдағы осы вирустың да белсенділігі төмендей түседі. Бірақ біз енді өзіміздің белгілі мына эпидемиологиялық әртүрлі жаңағы мониторинг мәліметтерімізге сүйене отырып мына эпидемиологиялық ахуалға баға беріп, оны асқындырмау қажеттілігіне байланысты біз
белгілі шараларды айтып отырамыз. Ол жаңағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты мына аудандарды, аумақтарды әртүрлі зоналарға бөлу. Бүгінгі күні айтып отырмыз, біздің көрсеткіштерінің бағасына сай аумақтардың барлығы да мына жасыл зонада, бірақ дегенмен де көпшілік орынға барған кезде мына бетперде тағу біз соны талап етесіздер ғой. Жақсы, жақсы, рахмет сізге, көп-көп рахмет. Қазір енді біз хабарымызға қатысып отырған Ақбота Әбішбаева ханымға да сұрақ қояйық. Астана қаласындағы ахуал туралы жалпы енді жаңа жаңа сізбен байланыс дұрыс болмай қалды. Енді жалпы елордамыздағы жағдай қандай? Елімізде қазіргі таңда эпидемиологиялық жағдай бұрынғы жылдарға қарағанда тұрақты. Көбінесе бізде ересектер ковид инфекциясымен және жұқпалы инфекциялық аурулар бұрынғы жылдарға қарағанда өсіп жатқан жоқ. Тек бұл жерде ауруханаға көбінесе қосалқы аурулары бар, және де жүкті әйелдер жатқызылады, орташа ауыр дәрежедегі науқастар түседі бұл жақ, бұл да. Соңғы кездерге, яғни былтырғы жылы бізде қазан, қараша, қаңтар айларында тұмау жұқпасы көп болған, қазіргі биылғы жылы, яғни ақпан, қаңтар айларында өсу саны болған жоқ. Жақсы, емдеу мекемелерінде орындардың дайындығы бәрі қалыпты деңгейде ғой, бәрі қалыпты жағдайда ғой. Жедел респираторлы вирустық инфекцияларды қабылдау, яғни бізде 24 сағат жұмыс істейміз. Орындар жеткілікті, дәрі-дәрмектер қамтамасыз етілген. Жақсы. Диагностикалық жаңа зерттеу барлықтары жеткілікті. Жақсы, онда қадірменді спикерлер, осы бүгінгі еліміздегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді және мәліметтеріңізді бөліскендеріңізді үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біздің бүгінгі хабарымыз аяқталды. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлұлы, сау болыңыздар.